Бұдан былай хабарландыру тақтайшаларындағы жарнамаларда мемлекеттік тілді қолдану міндеттеледі. Көрнек ақпараттарда қателер қаптап жүр. Өнім қаптамалары мен мекемелердің маңдайшасындағы сауатсыз жазбаларға қатысты 3,5 мыңға жуық шағым түскен. Бүгін мәжілісте тиісті заңға өзгерістер енгізу жайы талқыланды. Бұл мемлекеттік және басқа да тілдерде деректемелерді орналастыру тәртібін құқықтық тұрғыдан реттейді. Сондай-ақ енді фильмдерді қазақ тіліне дұрыс аудармаған компанияларға прокаттау құжатынан айырылады. Заңның бабы бойынша екі айға дейін прокаттау куәлігін тоқтатуға біздің құқығымыз бар. Мысалы, орфографиялық және басқа да мәтіндерді бұзып шығаратындай фильмдер болса, олар жалпы куәлікті алып қалуға да біздің құқығымыз бар.